отбасы керемет болу үшін мына нәрселерге мән беру керек. Бұны еркектер де байқасын, бұны әйелдер де байқасын. Біріншісі, қуанып тұрған кезде уәде берме. Еш уақытта еркектерге айтамыз ғой, қуанып тұрған кезінде уәде берме. Мен саған андай әперемін, андай әперемін, мынандай беремін, ана жаққа апарамын деп тұрып, оны қуанған кезде өз адам өзі жомарт болып кетеді ғой. Сонда да қуанып тұрған кезде уәде берме дейді. Ашуланып тұрған кезде үкім шығарма дейді. Екеуі де өте қатерлі істерден. Өйткені қараш, қуанып тұрып уәде бересің, саманға қарамай. Кейін есіңді жиғаннан кейін қарасаң, жұрта тура келмейтін сияқты, қалтаңа да тура келмейтін сияқты, сөйтесің де лақтырасың. Өзіңнің үйіңде тұрып өзің әйеліңді лақтырасың ғой жаңағы. Былайша айтқанда құлақтан тебесің дейді ғой бізде. Өзіңнің тілмен айтқанда. Не істейсің? Абыройың кете береді. Біліп ал, бұл әйелдерде сондай қасиет бар. Мына еркектерге айтады, әйеліңді еш уақытта ауыр сөздермен жаңағы әке шешесіне тіл тигізіп ше, тегіне тіл тигізіп ауыр сөздер айтпа дейді. Неге десе, ол екшен татуласып кете бересің дейді да. Бірақ әйел адам анау сөзді ешқашан ұмытпайды. Олар оны галереяға шақырайын кетіп қояды олар. Қалып қоя ма? Кейін біраз жылдан кейін бұл деген деп бір өзің осы жайлы уағыз айтқың келіп жатқан кезінде ше, саған сол келіншегің баяғын есіңе түсіреді. Бұрын есіңде ма, сен ана қаратаудың жанынан өтіп бара жатқан кезде деп ше, ол қай жерде айтқаныңа шейін айтып береді бұл әйелдер. Тура сол сияқты уәде берме, олар оны уәдеңде тұра алмай қалдың ба, болды, сен жайлап сатың төмендей береді. Уәдеңді орындай алмай қалсаң, әйел адам оны бір күні бетіңе басады, оны ұмытпайды. Осылай өзіміздің абыройымыздан айырылып қалып жатырмыз. Ал ашу үстінде үкім шығарма деген бар ғой. Ашуландың ба, одан да ең дұрысы үйден шығып кетіп қал. Кет үйден. Өйткені сен қазір бір нәрсені талқандайсың қазір. Бізге көп адамдар хабарласады, мынау отбасы мәселесінде не дейді? Ашу үстінде үш талақ беріп қойыппын. Өзі әлбетте бұл ашу үстінде берілетін нәрсе, бұл ақылы бар адам оны істемейді ғой. Бұны көбінесе ашуланған адамдар жасайды. Ашу үстінде үш талақ беріп қойыппын, не істеймін? Сосын айтып жатыр, ашу үстінде үкім берме, уақыт бар ғой сенде, мүмкіндік бар ғой. Әйелдерге де айтар едім, ашуланып ұрыс болып тұрған кезінде сұрама бұны. Бер маған деп талап етеді екен ғой кейбір әйелдер. Сөйтіп ана еркек, бар мен саған бір талақты, жоқ сен маған үш талақ бер деп жаңағы үшеуін бірден сұрап қорқытады ғой. Енді білмеймін, енді қорқытатын жар енді. Бірақ расында да ашуланған кезде не істейді? Ашу мен ақыл бірге жүрмейді. Еш уақытта көрмедік ашуланып тұрып бірін бірімен ұрысып тұрып, алла тағала саған жәннатты нәсіп етсін, иншалла жәннатта жолығайық деп ашуланып тұрғандар етпейді олар. Неге? Оған жібермейді, айтқызбайды, сөйлетпейді ондай нәрсені. Өйткені бұл ашу ақылдың ісі емес қой бұл. Сол ашу үстінде үкім беремін деп талай адамдар қателікке ұрынып жатыр қажеке.